германия астанасында өтіп жатқан халықаралық туристік көрмеді қазақтың киіз үйі келушілерді тәнтетті. еліміздің мәдене және спорт министрлігінің хабарлауынша берлинге еліміздің қолөнер шеберлерімен мен сөретшілерінің қолынан шыққан қазақы дәстүрге сай жабдықтап сән салтынатты сүйегін қорау тігу жығу ерекшеліктерін ескеріп жасап шыққан көшпенділер баспанасы алып келінген халқымыздың ұлттық және заманауи тағамдары да қонақтардың көңілінен шықты айта кетейік германия астанасына қазақстандық туристік компаниялар мен қонақ үйлердің отыз өкілі келді отандық туристік бизнес өз қызметтері туралы әңгімелеп жаңа іскерлік қатынастар орнату мүмкіндігіне ие болды it берлин көрмесі жыл сайын жүз сексеннен астам мемлекеттен он мыңдай туристік сала өкілінің басын қосады